Берекелі бейсенбінің таңында таң шолпанмен оянған барша көрерменге ұсынар қызығымыз көп, сондықтан ұлттық арнадан алыстамаңыздар. Жұмыста шаршап жүрген жандар үшін қуанышты жаңалық, ертең жұмада бір күштеріңізді жинап алсаңыздар, одан кейін демалыс. Құрметті көрермен, қайырлы таң. Біз бүгін жалғыз емеспіз, студиямызда Марғұлан есімді жігіт, вайнер, әлеуметтік желіде өте танымал блогер, бизнесмен, кәсіпкер. Иә, дұрыс айтасыз. Сегіз қырлы бір сырлы жігіт. Қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдік. Бір амандасып жүрейін, иә. Қайырлы таң, ұлттық арнаның сүйікті тұрақты көрермендері. Бүгін мен Таңшолпан бағдарламасында өзім бала кезде көрген, азаңда ерте тұрып сабаққа баратын кезде көрген бағдарламада қонақтам. Жаңа айтып жатыр ғой. Мен сізді берік, мен енді кадрдан тыс болған нәрсені өстіп айтып қоямын, арасында айтып жатыр ғой. Берік, сіз қанша жыл болды істеп жатқаныңызға? Мен ана сабаққа таңертең тұрып бара жатқанда сізді көретінмін деп. Иә, көретін. Мен екеуіңіздің жас айырмашылықтарыңыз. Неге қаншаға келіп қалғаныңызды біліп отырсыз? Қараңыз, былай қарасаңыздар, бір білмеймін, бір 3-4 жас сияқты қатты байқалмайды. Ал жаңағыдай мектеп жасымен өлшейтін болсақ, кәдімгідей сезіледі, иә? Өзгермейсіз. Өзгермейді бұл. Әдемі сақталыпсыз. Біздің соңымыздан еріп келе жатқан мінекей бауырларымыз, мінекей үлкен азамат болып жатыр. Енді блогерлығыңызға келетін болсақ, бүгінде 594 мың оқырманыңыз бар, иә, Инстаграмда. Бұл енді үлкен зор жетістік. Жалпы блогерлық қалай басталды сізде? Алғашқы қадамдар осыдан бастайықшы әңгімемізді. Алғашқы қадамдар сол Инстаграм ұғымы жалпы Қазақстанға бір 7-8 жыл бұрын келген. Сол кезде алғашқы вайнерлер болды. Куикс Абдукен деген. Сол кісілер түсіріп жүретін. Сол жігіттер біз олардың былай айтқан кезде фанаты болдық. Қызығатын 15 секундтық, 15 секундқа. Ол кезде 15-ақ секунд болды. Иә, 15 секунд ол кезде. Сол 15 секундқа бір кішігірім өмірлік ситуацияны алатын жиза дейді ғой. Қазіргі уақытта скетчтер ғой, скетчтер алып түсіріп салатын. Сол кезде жақсы просмотр жинап, қызығатынбыз соған. Осыншама адам көріп отыр деген сияқты. Сосын біз командамен T-Jokers деген команда болды. Қазір сіз айтқан оқырман саны ол мен жеке өзімнің аккаунтымда. Оның алдында біз T-Jokers деген команда болған. Сол жақта бастағанбыз 7 жыл бұрын. Сонымен түсіріп келдік әртүрлі бағытта, тек қана вайн түсіретінбіз ол кезде. Одан кейін қазір білесіздер ғой, енді заман өзгерген сайын халықтың құсы да сұранысы да өзгереді. Сол кезде мысалы қазір вайн емес, басқаша блогерлік неге түсіп кетті. Блогердің жаңағы жұмыс, блогерлік жұмыстар, блогерлік контенттер, стористар. Бұрын сторис деген мүлдем актуальны болған жоқ еді. Болған жоқ, иә. Тек қана посттар ғана жұмыс істейтін, вайн деген сияқты. Жалпы бұрын алгоритмі Инстаграмның мұндай керемет емес еді ғой қазіргідей. Қазір енді білмеймін, бір шыңына шығып тұр, ары қарай не болар екен деп кейде мен ойлап қоямын. Бізді өзің айтқандай үлкен кісілер көреді ғой көбіне. Таңшолпанды қазір ауыл аймақта, құдай ау, мынау не мамандық, не айтып жатыр дейтін шығар. Бірақ қазір осындай заманауи мамандықтар пайда болған, заманның сұранысына, әлеуметтік желінің, интернеттің дамығанына байланысты мінекей блогер жігіт жанымызда отыр. Бұл жігіттің табысын айтсам көп үлкен кісілер таңғалады қазір, бірақ айтпаймын. Бұл коммерциялық құпия болып қалсын. Мінекей кезекті вайндардың бірін көрерменнің назарына ұсынсақ, бұл енді жақында түсірілген видеолардың бірі ме? Бұл бір жарым жыл бұрын түсірілген. Бұл жаңа айттым ғой, вайн менің ойымша бұл. Тек қана менің ойымша, мүмкін мен қателесіп тұрмын. Сол кезде вайндар қатты емес еді. Трендте емес, басқаша бағытқа кетіп бара жатқан. Сол кезде түсіру керек болды, бір эксперимент ретінде түсіргенбіз. Негізі осы Марғұланның бір ерекшелігі, қазір вайнерлер көп. Тас лақтырсаң вайнерге түсесің, блогерге түсесің, негізі де көп, барлығы жаңағы тақырыпты ұстап алды, сезініп алды, дзенді ұстап алды, білді қай жерден пайда бар екенін. Ал сіздің ерекшелігіңіз, мен білетін, ең алғашқылардың бірі болып. Яғни енді осы Инстаграмда пайда болып, осындай блогерлік жалпы сезінген, алғашқы болып сезінген сіздер. Біздің алдымызда, иә. Енді алғашқылардың бірі сіздер. 4 айға, 4 айдан кейін. 4 ай. Ол енді ештеме етпейді, 6-7 жыл. Қазір жаңадан шығып жатқандар өте көп. Жалпы әлеуметтік желі табыс береді, иә? Қазіргі негізгі табыс көзі сол. Негізгі табыс көзі, иә, Инстаграмда жалпы жарнама болады. Одан кейін жаңа өзіңнің басың істеп кетсе, былай айтқан кезде, иә, басың істеп кетсе, өзің лицоңды жақсы дамытып, халықты бұл жерде сенім ғой. Жеке бренд қалыптастыру. Иә, жеке бренд қалыптастыруға болады. Жеке брендің жүру үшін сен аудиториямен сенім болу керексің, бір біріңе сенім. Ол деген былай ғой енді, мысалы сен жаман нәрсе түсірсең, мысалы жаман бақыт нәрсе көрсетсең, бір басқа дұрыс емес нәрсені насихаттасаң, мысалы білесіздер ғой жаңағы шындық деген сияқты, жаңағы ойындар бар, онлайн ойында соларды көрсетсең,
halk gözü aşık ko. Kışkantaylar aldan basa, son kuretta sen nal jigit, dürüst emes jigit diye aytat özleri. Osın sen kasibinde de bereke bolmaydı, sen kasibinde jürmeydi da, sen almaydı da. Men kança reklama istesem de, kança jarnama körsetsem de, na bola. Bitti ko, bir ret planın yet reputasiya jaňağa. Senim. Bir ret degende, endi bir ret ol adam ömüründe bolup kalmak mümkin şar kateliktir. Endi jiy istitindir bar go, jiy istitindir. Sol kezde seninden şıga bastaydı go. Halktın, auditoriyanın оқырмандардың көңіліне шыға бастасаң, онда сен оқырмандар ренжігіш келеді. Бір рет көріп қалдым жаңағыдай кезінде болды ғой, енді әріптестеріңіз әншілер жаңа керек емес нәрселерді жарнамалап, өздерінің көзі 100% жетпеген дүниені жарнамалап, одан кейін оның жаңа опығын жегендер. Сол сияқты халық әлеуметтік желіде қатты ренжиді. Жалпы оқырмандарыңызбен кездесу, жүздесу деген болып тұра ма сізде? Өте жиі болады бізде. Мен өз оқырмандарымды туыстар деймін. Туыстар, біз туыспыз деген сияқты. Күнде бірге көрсетеді. Иә, күнде сөйлесіп тұрамыз, күнде сендер өздерің бір проблема болса, оны айтасыңдар, бірге жұмыс жасаймыз, мысалы, бір қайырымдылық жасаймыз. Мен шынымды айтсам, қазір жасамаймын, көп болып қалды. Бірақ алдында мысалы, бір отбасыға үй сыйлағанбыз. Сол сияқты бір бала еміне жинайтынбыз. Осындай бағыттарда сол кезде сенім де бұл жерде де маған сеніп, мен оқырмандар, мен туыстар маған сеніп, өздерінің кәдімгі былай айтқан кезде ақшаларын жібереді. 1000 теңге, 2000 теңге, 5000 теңге. Сосын ол кішкентай ақшалар алады да үлкен бір миллиондаған ақша айналады да сол бір баланың еміне кетеді. Тамаша. Туыстардың арасында әрдайым осындай сыйластық болсын деген тілегімізді білдіреміз. Сол сыйластықтың арқасында көптеген шаруалар тындырылып жатыр екен. Игілікті жұмыстар жалғасын таба берсін. Енді сіздің осы инстаграмдағы негізгі деп айтайықшы енді біз айдарларыңыздың бірі ол фудблогерлыққа қатысты иә. Дәл қазір енді сіз келеді дегеннен кейін біз арнайы бір дүниелерді дайындап қойдық. Бір салат жасап берсеңіз Таңшолпанның студиясында. Қалай қарайсыз? Иә, біздің қонағымыз Марго негізі торт